Алматыда мәйттер мен жыныстық қатынасқа түскен күзетші туралы әріптесі сұмдық деректерді жайып салды. Күзетші дау шыққан мекемеде 2023 жылы жұмыс істеген екен. Әріптесінің айтуынша, психикалық ауытқуы бар болуы мүмкін. Бала шағасы бар жоғын білмеймін, естуімше жалғыз тұрады. 3 бөлмелі пәтер бар. Әпкесі жездесі бар екен, бірақ олар бөлек тұрады екен. Әке шешесі жоқ. Бізге мәйтхананың ішіне кіруге рұқсат жоқ. Біз сыртта қақпаның есігін ашамыз, жабамыз. Бірақ ол кісі сол кезде жұмыста болған, сол сәтте ғимаратқа кірген шығар. Бәлкім сол кезде өзінің әрекетін іске асырған. Мен кеше ғана естідімде таңғалдым. Ол кісі психикалық ауытқуы бар адамдардың есебінде тұрған дейді. Өйткені кішкентай балаларды жыныстық қатынасқа тартқанда естідім деді мәйтханадағы күзетші әйел. Құрметті көрермендер, бұл не деген масқара? Психикалық ауытқуы бар адам мұндай мекемеде қалай жұмыс істеген? Жалпы, мұндай адамға қандай жаза қолдану керек? Мұндайлар тірі адамға маза бермей, енді өлілерге маза бермеуге көшкен бе?